Алатыра облысы Құрманғазы аудандық ауруханасы жаңа жедел жәрдем көліктерімен толықты. Облыстық бюджеттің қаржысына алынған 7 бірдей қызмет көліктің арқасында дәрігерлер енді ауданнан шалғай аудандарға жедел жетіп, ем көрсетіп жатыр. Роман Нысановтың Құрманғазы аудандық ауруханасында шақырту фельдшері болып қызмет еткеніне небәрі 2 жыл уақыт болған. Жас маман заманауи медициналық құрылғылармен толықтай жабдықталған ауруханада жұмыс істейтініме қуаныштымын дейді. Ал жақында ғана облыс әкімі тартып өткен қызметтік көліктер толықтай қолданысқа еніпті. Жаңа медициналық көліктердің арқасында науқастарға дер кезінде жетіп, жедел көмек көрсетуге мүмкіндік алдық дейді жас маман. Bizlerge jaqsı texnikalar, jaña aparat bergendikten bizler jaña vızıptarga keşikpey baramız. Burun bizlerde eski kölükter boldı, jañaday bizlerdiñ aparattarımız jetkiliksiz boldı. Sol sebepterden bizler vızıptarga, çaqırtuwlarga bizler azdap keşigip solay baratın boldık. Audandık aurukhananın aq qalatlarına emdelüşleri de riza. Jedel jardemniñ jedel jetuwi jaña kölüktermen qamtılğanının nätijesi deydi em aluwçılar. Мен көп ауыратын кісімін, жасым болса келіп қалды енді. Шақырған уақытымда келіп тұрады айналайын. Рахмет, қазір жағдай жақсы. Бұрын енді кемшіліктер өткен болар, кеткен болар. Облыстық бюджеттен бөлінген қаражатқа Құрманғазы аудандық ауруханасына ауданнан шалғай орналасқан елді мекендерге дер кезінде жету үшін 7 жаңа көлік пайдалануға берілген. Бұған дейінгі көліктердің жаңағы тозығы жеткендігі, сонымен бірге келген көліктердің кейбіреулерінің сапасы төмендігі біздің медициналық жаңа көмек көрсетуімізге зиян тигізді деп айтса да болады. Жаңа көліктер жұмыс жасауға қарқын берді деген дәрігерлердің енді бір басты проблемасы бар екен, ол маман тапшылығы. Алайда білекті сыбанып іске кірсер мамандар табылса, бар жағдайды жасап береміз деп отыр. Асан Темір Қаршығұлы, Ғани Сағындықов, Информбюро, Атыраудан.